Хабарымызды жалғастырамыз. Бірнеше ай бойы өткен Экомекен реалити шоуының жеңімпазы анықталды. 10 миллион теңге экобелсенді Владислав Галяркаға бұйырды. Түркістан облысының тумасы қалдықтарды іріктеуге арналған контейнерлер сатып алып, ауыл тұрғындарын қоқыс сұрыптауға үйретіп келеді. Толығырақ Мерлан Алтынбек жалғастырсын. 82% перерабатываемых отходов, к сожалению, вывозят на свалки. Я өкінішке қарай елде тұрмыстық қалдықтарын тек 18% қайта өңделеді. Владислав Галярконың айтуынша, Қазақстан аумағында 3000-нан астам қоқыс полигоны бар. Осыған байланысты ол экологиялық проблеманы шешудің экономикалық ұтымды жолын тапты. Мой проект «Эко-кэшбэк». Менің жобам «Эко-кэшбэк» деп аталады. Сервистік жүйе кәсіпорындармен, кәсіпкерлермен келісім шарттар жасауға, қалдықтарды сұрыптауды ұйымдастыруға, қайталама шикізатты сатып алуға және сатуға бағытталған. Владислав мұнымен шектелмейді. Идеясының ауқымын кеңейту үшін басқа да экологиялық байқауларға қатысқысы келеді. Ұйымдастырушылар да өз тарапынан ерекше белсенділік танытқан қатысушыларды әркез қолдауға әзір. Я думаю, сегодня вы сами были. Экомекен жобасы өз тиімділігін көрсетті деп ойлаймын. Реалити шоудың негізгі мақсаты халықтың назарын экологиялық мәселелерге аудару. Қатысушылардың барлығы дерлік қоршаған ортаны тазалығын ту еткен белсенділер. Тұрғындар арасында экологиялық мәдениет қалыптастыру күн тәртібінде өткір тұрған түйткіл. Өскелең ұрпақты да осы бағытта тәрбиелеу керек дейді тазалық жанашырлары. Бұл негізі жоба, партнерлық жоба. Оның ішінде үш партнер бар. Оператор Роб, одан кейін мынау хабар агенттігі, одан кейін осы мына спонсорлар. Владиславпен бірге финалға шыққан Ботагөз Садыбекова 5 миллион және Сергей Тандеев 3 миллион теңге сыйлығақыға ие болды. Премия олардың кәсібін дөңгелетіп алуына жұмсалады. Жобаның түпкі мақсаты эко-бизнес бастауға қолдау көрсету. Мейірлан Алтынбек, Рыстанбек Оспанов, Хабар 24, Елорда.